Қазақстан халқының қастерлі мерекесі тәуелсіздіктің 25 жылдығымен Германия үкіметінің Ресей және Орталық Азия елдерімен ынтымақтастық жөніндегі өкілі Гернот Эрлер құттықтады. Неміс саясаткерлері ширек ғасырдағы Қазақстан жетістіктерін жоғары бағалайды. Әсіресе Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайлануын толайым табысқа балады. Қазақстан-Германия қарым-қатынасы қарқынды даму үстінде. Оған екі елдің халқы сүбелі үлестерін қосып келеді. Экономикалық әріптестігімізде өз алдына бөлек әңгіме. Қазақстан біздің Орталық Азиядағы басты сауда серіктесіміз. Германия үкіметінің атынан тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Тұрақтылық, бейбітшілік және экономикалық өрлеу тілеймін.